Биыл қаламыздағы 4-ші березка сәбилер бақшасы үшін мерейлі жыл. Осыдан 45 жыл бұрын мектепке дейінгі білім беру мекемесі алғашқы сәбилерді қабылдаған болады. Айтулы мерейлі датаға орай бала бақша ұжымы салтанатты жиын ұйымдастырды. Березка сәбилер бақшасын 45 жылдық мерейтойларымен құттықтау үшін еңбек ардагерлері, ата-аналар, білім бөлімнің өкілдері жиналды. Бүгін осы балабақшаның құрылғанына 45 жыл толып отыр. Бұл сонау 90-шы жылдары жабылмаған балабақшалардың бірі. Мұнда ардагерлер отыр. Заманның қандай болғанын білетін шығарсыздар. Соған қарамастан бұл балабақша аман қалды. Өңірдегі ең жақсы балабақшалардың бірі. Бұл үлкен ұжымдық жұмыс. Осы еңбекті ата-аналар құрметтеп бағаласа екен деймін. Құттықтау сөздерден кейін көп жылғы білім беру жүйесіндегі адал еңбегі, қоғамдық өмірде белсенділік үшін білім бөлімі мен кәсіподақ атынан сәбилер бақшасының бір топ еңбеккері грамоталармен марапатталды. Бүгін біздің балабақшамызда мерейлі мереке той. Балабақшамызға 45 жыл. Әрине, балабақшамыздың өзінің тарихы бар, өзінің қызықты сәттілі күндері бар. Өзімнің ұжымды, әріптестерді осы мерейтоймен құттықтаймын. Денсаулық, шығармашылық, табыс тілеймін. Қазіргі таңда 4-ші сәбилер бақшасында 12 топ бар. Олардың 8-і қазақ тілінде, 4-і орыс тілінде тәлім береді. Жалпы 60-тан аса педагог еңбек етеді. Инара Бенова, Ермек Алиханов, арнайы жаңалықтар үшін.